Аттаны аспан күркіретсе де, астанасына жетпейтін біздің ел осы күні бір арман, бір үміттің жетегінде келеді. Жоғарға айтқаны өтпейтін, жазғаны жетпейтін сол жұрттың үмітін жел, арманын жер етпейміз дейтін бір кеңес құрылды. Ол президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен құрылған ұлттық қоғамдық сенім кеңесі. Бүгін сол кеңестің алғашқы отырысы да өтті. Армысыздар, Жетісуда желі кейзет. Әңгімені әрден бастасақ, жақпағанын жүндей түтіп, жақсылығын жарыса тарататын желідегі жұрттың бір тобы кеңес құрылады дегенді құптаса, біреулер мұндайдың мыңын көргенін айтып жақтырмап еді. Айта кетейік, бұған дейінде 1999 жылы ПДС деген атаумен ұлттық диалог 2002 жылғы 15 қарашадағы үкімет қаулысымен азаматтық қоғамды одан әрі демократияландыру мен дамыту жөніндегі ұсыныстарды тұжырымдау бойынша тұрақты жұмыс істейтін кеңес, шетелдіктерге жерді жалға береміз дегенде де дәл осындай құрылымдар болған еді. Ысқырығы жер жарған ол кеңестерден бұл кеңестің сықпыты бөлек болар деп сенейік. Қадамы нық секілді. Себебі президенттің өзі тікелей басшылық ететін ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің көксегені билік пен бұқараның арасына алтын көпір орнату. Маусым айында өткен ұлықтау рәсімінде сөз алған мемлекет басшысы да осыны қадап айтты. Наши граждан сильно волнует развитие диалога власти и общества. Такой диалог должен строиться на признании плюрализма мнений. Разные мнения, но единая нация. Вот главный ориентир. Поэтому я решил создать Национальный совет общественного доверия. В совет войдут представители всего общества, включая молодежь. Первое совещание Национального совета общественного доверия будет проведено в августе этого года. Власть обязана выполнять свои обещания перед народом. В этом заключается ее главная миссия. Только так можно укрепить единство нации, стабильность в стране. Сонымен сөз айтылды, сен қозғалды. Президент әкімшілігінің басшысы Қырымбек Көшербаев бастаған 44 адамнан тұратын кеңес құрамы 17 шілде күні бекітілді. Саяси кеңістік өкілдері мен сарапшылары көп құрылым енді не істейдіні алға тартып, бақ біткеннің бәрі шапқылап кетті, желдегі жазарман талқылап кетті. Абзал Құспан, жалпы ұлттық кеңеске қатысты айтарым, мен өз басым бұл ұлттық кеңестің құрамына кірмесем де кеңестің идеясын қолдаймын. Не себепті қолдаймын? Біріншіден, мына мемлекетте демократиялық өзгерістер болуы қажет. Мемлекетшіл адам ретінде мен үшін демократиялық өзгерістер жоғары жақтан бола ма, төмен жақтан бола ма маңызды емес. Әйтеуір түпкілікті нәтиже болса болды. Сондықтан үмітім бар. Нәтиже беруі мүмкін деп өзім ойлаймын. Белла Орынбет. Ол жерде кеңестің үш функциясы бар дейді. Бірінші, ол біздің бағдарламаларға, заңнамаларға анализ жасап, соларды саралау. Екінші, халықтың проблемасын билікке жеткізу. Енді оның ішіндегі мүшелерін көріп тұрсыздар. Олар халықтың проблемасын қаншалықты білет. Олар соңғы рет несие қашан төледі. Қоғамдық көлікпен соңғы рет қашан жүрді. Қарапайым тілмен айтқанда, олар халықтың қалай тұратынын, не жейтінін білмейді. Үшіншіден, ол халықпен диалог орнату. Былай қарап тұрсаңыз, бұл тура сол парламенттің функциясы ғой. Халықтың мұң мұқтажын жоғары жаққа жеткізу, заңнамаларды талдау дәл сол парламент депутаттарының функциясы. Онда бізге не керегі бар қоғамдық кеңес пен парламентті асырап? Біреуін босатсын онда. Болат Мүрсәлім, қоғамдық даму министрлігі тұрғанда сол атқару тиіс істі кеңеске жүктемек. Мәслихаты бар әкімдіктің қоғамдық кеңесі сияқты. Мәди Манатбек, кеңес енді құрылды. Құрамындағы адамдардың тізімді енді көрдік. Әрине, сенетін адамдар бар, бірақ олар тым аз. Дауыстық басымдыққа ие бола алмайтынын көріп отырмыз. Бірақ кеңес енді құрылғандықтан оның аяқ алысын көрейік. Өйткені бәрібір жақсылықтың нышаны ізгіліктің белгісі. Әрі қарайғысын кейін таразылай береміз. Көпшілікке кеңес мәжілістің қызметін атқарып, ондағы қадірлі ханымдар мен мырзалар бекер қалатындай көрінді. Халықтың мұң мұқтажын жоқ жітігін түгендеп, әлеуметтік, экономикалық, саяси проблемасын шешетін дәл сол заң шығарушы орган еді. Үй ішіне үй тігілді деп алаңдамасақ та болады екен. Жауап мынадай. Енді бюджетке пәлендей салмақ салады деп ойламаймын.
дегенмен парламентке осы нәрсені мойнына алу керек деген сіздің сөзіңізбен келісемін. Бір парламент барлық мәселені шешеді, немесе бір ғана, немесе үкімет қана бір мәселені шешеді деп қарауға болмайды. Бұл жерде жан-жақтылық мәселесі. Народ об этом говорит, что недостаточно мы, в том числе и депутаты, иногда слышим этот народ. Да. Поэтому есть возможность через этот совет сейчас высказать свое мнение. Есть отрасыздар ма? Бекболат ағамыз бұл істі парламент өз мойнына алу керек деп әріптесімізбен келісіп отыр. Қанайұлының қаймықпай айтқан бұл сөзін ерлікке балау керек шығар. Ал депутат ханымдардың сөзінен ұққанымыз оларға ел жағдайын жеткізетін құлақ һәм тіл керек екен. Өткен айдың 28-і күні кеңес алғашқы жұмыс күнін бастады. Көшербаев мырзаның өзі ашып жүргізген отырыста кеңес ішінен саяси модернизация, әлеуметтік мәдени және экономикалық аталатын үш жұмыс тобы құрылды. Бұл үштік 300-дің баласына қуаныш сыйлап, биліктің білегінің күшімен халықтың жүрегіндегі дертке дауа табалса, 28 жылда жасаған үлкен жеңісіміз осы болмақ. Бүгін біз үш топты құрдық. Бірінші топ ол саяси реформамен айналысатын топ. Өйткені саяси реформа, саяси модернизация елімізге ауадай қажет. Екінші топ ол экономикалық реформамен айналысатын топ. Бұл топқа өз басында кірдім және басқа экономистер кірді. Үшінші топ ол әлеуметтік және мәдениет және рухани мәселелермен айналысатын топ. Басты мақсат бүгінгі отырыстың ол үш топты құру. Біз соны жасадық, құрдық. Бұл топтардың бірінші отырыстарды өткіздік. Досым Сәтбаев, биліктен қоғам күткен саяси маңызды қадамдарға келсек, менің ойымша, біз саяси реформа аясында азаматтардың еркін пікір білдіруін шектейтін заңнамалық актілерге өзгерістер енгіземіз. Саяси партиялар, сайлау және бақ туралы заңдарды өзгертеміз деген мәлімдеме жасалуы керек. Кейін осы мақсат аясында сарапшылар кеңесінің басын қосуға болады. Ұлттық кеңестің қазіргі құрамына қарасақ, онда заңды өзгертумен айналысатын заңгерлер аз екенін көреміз. Бұл биліктің заңмен жұмыс істеп әуреленгісі келмегенін, алдағы уақытта саяси заңдарға ешқандай өзгеріс енбейтінін білдіреді. Ғайша Мұқаш, үнсіз қала алмадым. Ұлттық сенім кеңесі құрылмақ дегенде естігенде арасы алшақ қалған халық пен биліктің арасында көпір пайда болады деп ішіміз жылығаны рас. Бірақ құрамын көріп, баяғы жартас сол жартас бола ма деп сол сеніміміз селге кеткендей болып тұр. Себебі ұлттық кеңеске халық арасынан әлі де ешкім тартылмаған. Барлығы бұрын билікте отырған атармандар мен шабармандар. Ішінара осыған дейінде үй ішінен үй тіккен халық арасына жік салған топтарға ақыл кеңес беріп жүрген кеңесшілер де құрамынан бой көрсетіпті. Сонда бұл қандай кеңестік құрам екенін халық әлі түсіне алмай дал. Экономист, қоғам қайраткері, саясаттанушы сияқты әр саланың өкілдерінен құралған кеңестің 44 мүшесіне не айтсақ та артылған міндет ауыр екені белгілі. Қоғамдағы қылт еткен өзекті мәселені енді солардың қырағы көзі қалт жібермеуі тиіс. Білегін түрген бақытты болашақ жасаушыларымыз сенім деген қасиеттің қадірін кетірмесе болғаны. Жыры бітпей келе жатқан ана тілдің де мәртебесін көтеруді күні кеше ғана президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жасаған жолдауында қазақ тілінің мемлекеттік тіл дәрежесіндегі деңгейі көтеріліп келеді. Қазақ тілінің ұлтаралық қатынас тіліне айналатын уақыт келді. Бұл үшін барлығымыз жұмыла әрекет етуіміз қажет дегенді айтты. Мемлекет басшысы бастаған істі мәжілістегілер қостап, кеңестегілер күш біріктірсе, ол күнде алыс емес шығар. Тек ел сенген ұйым жасық, жалтақ болмаса игі еді. Амангелді Айталы, өткен шақтағы осындай кемшіліктер есепке алына келе ұлттық қоғамдық сенім кеңесі атына заты сай болып, демократиялық шынайы жолды таңдағаны дұрыс. Оған қоса, жалпы әртүрлі пікірдегі адамдардың мүдделерін үйлестіріп, оларды бір идеяға ұйыстырып, ортақ бір шешімге келу өте қиын. Мәселен, бұрынғы комиссия билікті қолдайтындардың басымдығымен көптеген көкейкесті мәселелерге келгенде белден басып, өздеріне оңтайлы шешім шығарып отырды.
соның салдарынан ашшылықтың көптеген озық идеялары мен ой-пікірлері жүзеге аспай қалып жатты. Осыдан келіп, көптеген азаматтар комиссия жұмысынан түңіліп, бірте-бірте құрамынан шығып, ақыры тарап кетті. Енді мұндай келеңсіз құбылыс қайталанбауы керек. Азаматхан Әміртай, ұлттық кеңеске сенімсіздік танытуға әлі ерте. Ұлттық кеңес құрамына әр саланың әр дайым айтар ойы бар, қоғамға дұрыс диагноз қоя алатын азаматтар енген. Бәріне бірдей қара күйе жаға берудің қажет шамалы. Ал кеше ғана құрылған ұлттық қоғамдық сенім кеңесі ештеңе істей алмайды деген үстірт сөз. Мұны кеңестің жарты жылдық жұмысын екшеп, таразылап барып айтқан жөн. Тірлік енді басталды. Жалпы бұл құрылым ұлт үшін, жалпы мемлекет үшін не істей алады дегенге келетін болсақ, әзірге уақыттан оза шауып, көрегендік жасау қиындау, бірақ қоғамға бір серпін әкелері хақ. Ел аузынан ұлттық кеңес ұлтқа жан ашса, ең бірінші саяси ахуалды реттеу керек деген тілекті жиі естейміз. Бүгінгі жиында айтылар мәселенің нобайын алдын ала білдік. Қазбек Иса, ең алдымен мемлекеттік тілдің, қазақ тілінің қажеттілігін тудыратын әр адамға міндеттейтін заң қажет. Мемлекеттік тілді білмеген адам мемлекеттік қызметке де, жоғары оқу орнына да қабылданбауы тиіс. Міне, сонда әркім ақшасыз-ақ мемлекеттік тілді бір жылда үйреніп алады. 30 жылда емес, 30 жылда ешкім ешқандай мемлекеттік қызметкер 30 сөз үйренбесе, онда біздің бүгінгі күн талабына жауап бере алмайтын заңымыздың не құны қалды? Құрметті ағайындар, қандастар, өздеріңіз талап ететін проблемаларды біздің парақшаларымызға жазыңыздар. Жазбасаңыздар да, біз де былай да білеміз, құдайға шүкір деген сияқты. Көп балалы аналар туралы, жаңа айтылған ЕНБФ туралы, біздің медицина жүйесі туралы тағы басқа деген сияқты. Саяси проблемалар туралы айтпағанда. Сондықтан біз ойлаймыз, бұл жерде шынымен өзінің арын сатпайтын, намысын сатпайтын азаматтар жоқ емес бар, құдайға шүкір, ұлттық кеңестің тізімінде. Ұлттық кеңесте қана бір жастар мәселесі жөнінде, бір ақсақалдар кеңесі болса, әркім өзінің бір несіне орай бір кеңестер болса, ебмес ұлттық кеңестің шығысында өзінің бір бөлімдерге бөлінсе деген ой айтамын сосын. Бәрі замана басқа, кейбір тұстарда көп нәрсе ол ауруын жасырған өлі тайтылу керек деп ойлаймын. Жаңа саяси тұтқындар жаңағы Қытайдағы қазақтардың мәселесі, ол сол бірге, ол бір. Екінші мәселе ол жаңағы түрмедегі отырғандардың жағдайы, зорлық-зомбылық, гулактар біздің, баяғы совет үкіметінен қалған гулактар. Тағы мәселе ол журналистерді ұрып-соғып деген мәселе, журналистердің проблемалары. Терроризм, экстремизм и тағы айтатының сол зорлық-зомбылық. Зорлық-зомбылық проблемасы шешілмейді. Осы мәселелерді шөме сол енді көтерем деп ойлаймын. Бір жылда үш рет жиналып, бас қосатын кеңестің әр отырысы ашық түрде өтеді дегенді де құлағымыз шалып қалды. Отырыс өтер-ау, нәтижелі болсын деп тілейік. Биліктің әр бұтағы өз қызметін бұлжытпай орындаса, президенттің кеңес құрып, шабылатында жөні жоқ еді. Сондықтан дәл бүгін алғашқы отырысын өткізген ұлттың сенімді кеңесі жұрттың үдесінен шыға берсін дейік. Соқпағынан сүрінсе, желдегі қырағы ағайын қалт жібермес. Желіде жүздескенше, ойланып жазыңыздар, ой салып жазыңыздар, ағайын.